Құрбанның аты ма? Кім аты? Нұрислам. Бәрекелді, жоғарғы мәреге киелі Түркістаннан келген Құрбан көкеміздің атыменен. Аттың аты Бақкүрең, Нұрислам шабандоз тастады ағай, Жетісай ауданы. Жоғарғы мәреге киелі Түркістаннан келген айтулы атбегі Құрбан ағамыздың Бақкүрең есімді атыменен Жетісайдан келген Нұрислам шабандоз тастады мінекей жоғарғы мәреге. Төменгі мәреге, әй, бәрекелді. Большой арман мына. Арман ат кімдікі? Төбенің тумасы Асхат шабандоз жоғарғы мәреге салымды болды ағайын. 20 мың барып боласыздар, 20 мың теңгені келіп боласыздар мінекей айда. Көкпар жерде, міне көкпар жерге түсіп қалды, әрекеттерін жасаңыздар айналайын шабандоздар мына. Өзім ішіп жемесем де, атыма жеммен шөп алам, атымды тарап сипасам, бойыма қуат ем алам, атым салса көкпарды рахаттанып дем алам деп мына дем алам деген мына атбегілерге шабыт беріп қойып жатырмыз. Аттарыңыз салымды болсын ағай. Міне өгіз өлі салымдар нәсіп қылсын Алла қаласа. 20 мың теңгені барып алып жатсаңыздар, 20 мың теңгені келіп аласыздар ағай. Шахар шабандоз, еңке әрекетіңді жаса. Әй, тамаша, міне Шахар Төлебилік, атақты Қошқар палуанның інісі Шахар шабандоз тастады ағай жоғарғы мәреге міне. Әй, тамаша. Диас шабандоз тастады ағай. Еңке. Жоғарғы мәреге Құрбан ағамыздың аты ма? Тарақты Құрбан ағамыздың Баққасқа есімді атыменен Жетісайдан келген Нұрислам шабандоз тастады ағай. 20 мың теңге салым. Астанадан келген кәсіпкер іскер азамат Әнуар қажы көкеміздің баласы, інісі, Ералы бауырымыздың ағасы Батыр мырзадан 100 мың теңге салым кеп түскен. 50 мың теңге барып аласыз, 50 мың теңгені келіп аласыз ағайын. Сапарбек мырзаның Арман қасқасы. Жоғарғы мәреге осы Келінтөбе елді мекенінің тұрғыны Күнту шабандоз қол ажыратып таста, есеп болды, есеп, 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 есеп болды. Үзіліс жігіттер, көкпарды бері алдырыңдар. Қос еңкіден келген кереметті сәйгүліктердің егесі Сәулебек мырзаның атыменен жоғарғы мәреге Қазығұрттан келген Күнту шабандоз тастады ағайын. Астанадан келген батыр бауырымыздың бүгінгі көкпарға тігіп отқан 100 мың теңгесін бөліп атап жатырмыз. Жоғарғы төменгі мәреге ардагер шабандоз талай асыл болсын, той қоласа берсін дегіміз кеп жатыр ағайын. Алла қаласа 20 мың теңгені барып алып жатсаңыздар, 20 мың теңгені келіп аласыздар ағайын. Мына Сыр елі, Жыр елі, мына Ақмаржанның отаны Келінтөбе елді мекенінде ұлы насыр көкпар ағайын. Мына 20 мың теңгені барып аласыздар, 20 мың теңгені келіп аласыздар деп атаған болатынбыз. Тастады ағайын. Бәрекелді, тіллі шабандоздың тақымында айдай бер, айдай бер, айдай бер. Қол ажыратып тастау керек енді, мына қол ажыратып таста. Төменгі мәреге киелі тасын түртсең тарихы сайрап қоя беретін Түркістаннан келген Мақсат мырзаның аты менен аттың аты 25. Төменгі мәреге Ықылас шабандоз тастады қадірменді ағайын. Жоғарғы мәреге Шырайлы Шымкент қаласынан келген Мәмет мырзаның Алтынжал есімді аты менен Өзбекстан, Қазақстанға белгілі Еген атаның баласы Мини тіллі шабандоз жоғарғы мәреге тастады ағайын. Бірақ Шырайлы Шымкент қаласынан келген Мәметалы мырзаның Алтынжал есімді тұлпары менен жоғарғы мәреге Мини тіллі шабандоз тастады. Бәрекелді. Швейцария мақсат дейді ғой. Швейцария мақсаттың аты. Бәрекелді. Міне киелі Түркістаннан келген кәсіпкер іскер азамат Айтулы атбегі Швейцария Мақсат мырзаның аты менен аттың аты 25. Ықылас шабандоз тастаған болатын ағайын төменгі мәреге. Жоғарғы мәреге Атбегі Ерсұлтан мырзаның аты менен Маяқұмнан келген Құрманбек көкеміздің баласы Нұрка шабандоз тастады ағайын. Ей, тамаша міне. Аттың аты палуан намыс көк. Бәрекелді міне. Міне Бәйімбетовтер әулетінен шыққан Құрманбек көкеміздің баласы Нұрка шабандоз тастады ағайын. Міне жоғарғы мәреге Түлкібастық Алты Алашқа белгілі Әбу шабандоз тастады қадірмен ағайын. Орманов Сұлтанның сойқан деген аты. Жоғарғы мереге белгілі кәсіпкер іскер азамат Айтулы Атбегі Орманов Сұлтан мырзаның сойқан есімді сәйгүлігіменен Түлкібастан келген Алты Алашқа белгілі Әбу шабандоз тастады қадірмен ағайын. Ей, тамаша. Баласы Нұрислам шабандоз, міне келіп қалдым, қол ажыратсаң болады. Еңкей! Жоғарғы мереге Дүйсен мырза, төменгі мереге кереметтей сәйгүліктердің егесі Дүйсен мырзаның Жұлдыз Күрең есімді атыменен Ықылас шабандоз тастады ағайын. Жоғарғы мереге Түркістаннан келген Құрбан ағамыздың атыменен, аттың аты Бақ Күрең ау, міне Бақ Күрең Нұрислам шабандоз тастады мінекей жоғарғы мереге. 20 мың теңге барып аласыздар, 20 мың теңгені келіп аласыздар мінекей ағайын. Орманов Сұлтан, Ахиллес. Бәрекелді, төменгі мереге кереметті тұлпарлардың егесі Орманов Сұлтан мырзаның Ахиллес есімді атыменен Бәйдібек ауданы Амансай елді мекенінен келген Озат шабандоз тастады ағайын. Ықылас шабандоз тастады ағайын. Аттың аты Жұлдыз Күрең. Ей, бәрекелді. Белгілі кәсіпкер іскер азамат, кереметтей сәйгүліктердің егесі Дүйсен мырзаның Жұлдыз Күрең есімді атыменен төменгі мәреге Ықылас шабандоз тастады ағайын. Бір дуғал шабалақ шабандозға ағайын. Тамаша. Бәрекелді мына. Той. Жоғарғы мереге қазыналы қария Әнуар қажы ақсақалдың Мустаник есімді атыменен Ералы Шералы бауырларымыздың баптауындағы сәйгүлік Омархан шабандоз тастады ағайын. Қотада тұрса болды ғой, ең несі. Ол қол жайыңыздар ардақты ағайын. Бисмиллахиррахманиррахим. Адалдық пейілің мен санаң болсын. Содан кейін сыйынған панаң болсын. Жүрегіңнің басына иман толып, аузыңда ақтық сөзің тобаң болсын. Сонан соң алған жарың жақсы болып, жаманатпен өсектен аман болсын. Сүйіп алған жарыңмен перзент көріп, ұл мен қыз алтау жетеу балаң болсын. Балаңның бәрі бірдей момын болмай, біреуі ел билейтін адам болсын. Жан берген малды береді деген Алла, балаңда мал жинайтын талап болсын. Баладан да бауырдың жөні бөлек, артыңда інің алдыңда қадірлі ағаң болсын. Қыста сойған соғымың семіз болып, сары қымыз сапырулы сабаң болсын. Төрт бақыт жеті байлық деген Алла, осы айтқан жақсы сөздер саған қонсын. Қадірің ел алдында сыйлы болып, осы айтқан көпшіліктің батасы қабыл болсын. Аумин, Аллаху акбар. Бір айландыр осы жерге әкеле қояйық. Бол, ай, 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 бұл міне. Атқа мінген қазақ е азап сезімде, азат сезімде, е ғажап сезімде болады деген ғой ағайын. Атқа мінгеннен кейін тауланбайтын қазақ жоқ бұл. Қараңыздаршы. Көкпарды бері алдырайық енді жігіттер. Періште болсын, жолдасын. Үлкендерден бата алсаң, еш жамандық болмасын деп отырып, барлықтарыңызға әрқашанда салымды болуды нәсіп етсін. Ақыры өгіз өлдер нәсіп етсін барлықтарыңызға. Барлықтарыңызға рахмет. Той тойға ұласа берсін. Дәрежеге жеткізейік иншалла. Той, тойға ұласын, рахмет. Ай, бәрекелді. Көкпар келмеді, жаяулар абайласа, шетке қашамыз. Жаяулар абайла, жаяулар абайла. Мұнда мықты бола бер мына, Нарбек. Нарбек шабандоз мына, мықты бол. Ой, шап мына. Киелі Түркістаннан келген Айтулы Атбегі Швейцария Квартал Нұраділ мырзаның тұлпарыменен, аттың аты Максимус. Мәди мырзаның баптауындағы сәйгүлік баруын бір өгіз салымға Шағалалы Шардарадан келген Нарбек шабандоз тастады қадірменді ағайын. Ей, тамаша мына. Енді өгіз елді аталады ағайын. Келіп түскен жерден аталатын болады. Мәреге турала, мәреге турала. Тамаша мына. Келін төбе Асхат па? Еңкей! Бәрекелді, 76 мың теңге. Келін төбелік Асхат шабандоз тастады қадірменді ағайын. Автомашина бару келуі. Жоғарғы мереге кереметтей сәйгүліктердің егесі Мақсат мырзаның бүркіт есімді атыменен осы келін төбенің тұрғыны Асхат шабандоз тастады ағайын. 76 мың теңге салым ағайын. Барып аласыздар.